Вообще, мал, не дегендей Талшын аға. Мал, иттен қашқансың ба, Талшын келе аға? Нормально, нормально, нормально. Қасына келіп тұрса, ойнамай. Молодец, бә, Талшын күшті. Талшын кім болып келеді негізі? Коллега. Коллега ма? Молодец аға, жақсы. Так, тағы да бір дос адам бар ма? Рамил ортаға шығамыз. Рамил, жібер, кел, папа! Ей! Билеп, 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 билеп! Вау! Рамил, жібер! Рамил, бәрі нормально ма сізде? Ішегіңіз ауырып тұрған жоқ па? Рамил басынан билеп шығайыншы, Рамил аға. Жаным, не деген арықсың аға? Оразаны бір жылда 9 ай ұстағансың ба? Ойнамайды. Билеп шығамыз. Рамил, жібер, кел, билеп, билеп! Былай келе бер, сенге еш тойып кететін сияқты аға. Рамил точно билей ма, брат? Жаңағыдай бүйтіп қалмасын аға. Точно билеймін, жақсы аға. Рамилмен билейтін қасынан встреча қыздардан кім бар? Айтшы, мықты кім? Активная, красивая, чуть-чуть наглая, кім бар? Бота? Гауһар? Чуть-чуть айтсайшы, көмектесіп, ау. Ару, айғайлама. Аружан ортаға бар ма? Аружан, кәне Аружан, кім болып келеді Аружан? Аружан бар ма? Сен Аружан, кет билеп, Аружан. Жаным, сүйе салға шыққандай шығасың, аға, не? Билеп келсе, маза. Аружанға қараңыз, бір қараңыз, еркек мақанға ұқсайды екен, бір қараңыз. Бірақ тез қарау керек Аружанға, тез қарау, тез қарау. Ойнамайды, билеп шығамыз, кел, Аружан, билеп, билеп, жібер. Билеп, билеп. Ой, апам жезде емес екеуі аға. Балаға қосыламыз. Билеп, билеп. Вау! Вау! Артпен, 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 аға. Вау, вау! Рахмет, рахмет, рахмет. Құда балам мына бүйтіп Майкл Джексон көрмесін ана. Көрмейді деген ғой бейшара. Так, құда баламен билейтін қасынан встреча қыздардан кім бар? Шығады, бұл жақтан шығады. Кім бар аға? Қатты бой ұзын емес, кім бар? Камила, кім болып келеді Камила? Коллега, Камила бар ма? Камила? Камила өзі Камила екенін біле ме? Камила? Біледі екен. Камила көзін жұмып қайбова деп билейді екенсің аға. Мықты билей ма? Алия деген. Кәні Алия деген бар ма? Осыны таппай жүрмін аға. Келсеңші, Алия, жібер! Алия, биле! Молодец, убила, да. Так, Алиямен билейтін қасынан встреча, жігіт керек болады. Кім бар? Кім? Ахан деген ініңіз бар ма? Мықты билей ма? Ахан деген інісі бар ма? Ахан бар ма? Ахан бір адам бар ма? Кел, Ахан, кел, билеп шығамыз. Ахан, бір, бір. Вау! Ужас! Вау! Эй! Эй! Вау! Эй! Встречаем! Вау! Эй! Болды, ойбай, ойбай. Апам жезде сай деген осы кісілер. Апам жезде сай деген. Молодец, ойбай, ағам бар ма? Сүйек бар ма негізі? Молодцы, аға. Тағы да бір үлкендерден керек болады. Кім бар, аға? Кім бар? Мықты билейтін кім бар? Мықты билейтін аға. Секіріп билейтін, күшті билейтін кім бар? Болмаса айтшы, Сұлтан аға. Бір бар ма? Үлкен болса, кішкене бар. Нормально, кім бар? Ағаларыңа, жезөкшелерің, достарыңды шығара берші аға. Достарың үлкен болып қалған жоқ па? Ғалым бар, ғалым. Ғалым дос бола ма? Кет, ғалым бар ма? Ғалым билей ма? Ғалым? Ғалым жылайыншы ғой деймін. Ғалым әйелінен сұрап алайық па? Жылай шығармайсың ба? Кет, ғалым ортаға, кет. Жоқ, билей ма ғалым тоже? Кет, жібер, ғалым, жібер! Ғалым сен дос болған ба? Класстасың ба? Жаным, екі класс төмен оқыған ба деймін аға? Нормально. Так, осы ғалыммен билейтін қасынан встреча қатты бой ұзын емес. Кім бар? Точно қатты бой ұзын болып қалмайсың? Дико. Любой. Дико. Класстасы ба кім ол? Құдаша болмас. Бар ма сондай? Кім бар? Дико деген ау. Бар ма Дико деген кім? Дико бар ма? Дико, Дико кім біле ма? Келіншек шыға аласың. Танымай қойып. Келіңіз ортаға, билеп шығамыз. Дико. Ай, барып тұрған жоқ па? Ит шық, бүйтіп тұра, билеп келсе, жаным, кел аға, бір билеп кел аға, вот, тамаша, кел, жібер, вот, вот, Дико, билемес, қол соғып жіберейін деп тұрмын ғой, просто, кел, музыка қойшы, Дикоға, қол соға, кел, жібер, Дико, Дико, билеп шығамыз, Дико, қол соғамыз, былай деп алып қала салайыншы. Былай біреу, екеу, үшеу, төртеу, бесеу болдық. Сен қай жерде отыр едің? Сол жерге отыра берсе. Былай жақын жақын тұрыңыздар, жақын жақын тұрыңыздар, жақын жақын тұрыңыздар. Жақын бір-біріңізге ақылдас топтың атын қойып алыңыздар, иә? Ақылдас топтың атын қойып алайық. Маша, Медведь, Том и Джерри, Зың-зың, Дың-дың, Джеки Чан деп люблю. Ақылдас қойып, ақылдасайық. Ақылдасайық, қандай да қоясыздар. Топтың аты, топтың аты Жаркент. Топтың аты Жаркент. Қосылайық. Жаркент. Рахмет. Топтың аты ақылдасайық. Сөйлесе бір. Топтың аты қандай деп қоясың? Топтың аты паппарам паппарам. Ұнамай ма? Ау? Намаз сұрайды. Намаз сұрайды қосылайық. Намаз сұрайды. Рахмет. Топтың аты ау? Ұзындар. Ұзындар? Екеуің айнаға қарадың ма? Сұлтанға айтуға болады ол сөзін аға. Ұзындар қосылайық. А, түсіндім, қасындағыларға қарап айттым. Давай. Топтың аты Алматы. Ойбай. Алматы! Қосылайық. Алматы. Алматы ұзындар, новостройка, топтың аты Чип и Дейл. Чип и Дейл. Жаным, ассалаумағалейкум. Айтқаннан көндіңіз ғой. Иә, иә дедіңіз ба? Чип и Дейл деген топ екен. Қинамай, үш-ақ музыкаға билетемін, иә? Қинамай, мысалы, ортаға Чип и Дейл деп қалам. Чип и Дейл ортаға шығып, 10 секунд билейсіздер, иә? Сол ортаға шыққан соң бар салып билеу керек, жақсылап билеу, күштілеп билеу керек. Бірінші болып бастайық, осы сіздерден бастасақ, Алматыдан бастайық, жүріңіз аға. Ой, тамаша, жақсылап билейік, күштілеп билейік ортада. Тәте, жарты көлік үйге тастап кеткенсіз ба дейсің? Ой, жақсылап билейік, көке, қол соғамыз, Алматы! Поддержка бар ма? Алматы! Ей! Ай! Жеп! Уау! Ей! Вау! Поддержка! Вау! Болды, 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 не деген асаусыздар айналайын. Кел, қол соғамыз, қол соғамыз. Чип и Дейл, жүріңіз, көресіздер. Жүріңіздер, қол соғамыз. Чип и Дейл, жібер, жібер, жібер. Биді қашан бастайсыздар? Басты билеп жатсыздар ма? Енді енді бүйтіп бастайын деп отқанда би маған. Молодец, би сондай ма баланың? Молодец, айттым ғой жаңа, Сұлтан жақсы би шығады аға. Кел, көрсетіңдерші қалай билеп жүрген. Жүріңіздер. О, топтың аты ұзындар. Аузыңды ашып билеме, шығып береді. Молодцы, күшті күшті аға. Жүріңіздер, намаз тұрайық, жүріңіздер аға. Ей, жаным, кічіккін, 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 кічік, кічік аға. Жүріңіздер аға, намаз тұрайық, жібер, жібер. Не қылды? Нормально? Ей, не қылды? Жаңа күшті билеп жүрмеді ғой. Билейтін жерін істемей қалды ма не болды? Жаңа күшті билеп жүрмеді ме аға? Молодцы, аға, жүріңіздер. О, жүріңіздер, аға. Құда бала, жүріңіздер. Топтың аты қандай еді сенде? Жаркент па? Қол соғайық. Сіз біресе бәрін ұнамаймын, құда бала ұнамайды ма? Ұнамайды ма? Қол соғайық, кел, Жаркент! Құда бала, билейміз. Ой, тамаша. Ой, іштерінен қатты билеп жатсыңдар сендер ата. Дауысқа салып жіберейік. Бірінші болып билеген топтың аты Алматы. Ой, екеуміз біразы тани еді, екеумізге біразы қарыз бар деді ғой. Бәрі у деді ғой. Одан кейін билеген топтың аты ортамызда Чип и Дейл. Ей, Чип и Дейл. Жаңа біраз ұялғанын ұрды негізі ана. Коллектив болмаса. Одан кейін билеген топтың аты ортамызда ұзындар. Халық әділ ғой қазір, қандай билейді, солай шапалақ ұрады. Одан кейін билеген топтың аты Новостройка. Жақсы, 8 адам тұрады екен, иә? Жақсы. Одан кейін билеген топтың аты Жаркент. Рахмет. Бір подарок бере салсын ба? Керек емес, арзан болса, бірақ 150 теңгелік қатты емес бар ма, бірақ ең арзан бере салыңыз, бірақ кішкентай. Ей, дәу болмай ма мынау? Комплект шығарған емес. Бере берейін ба? Ой, тамаша, күшті билегенсіз ғой. Мына подарок біреуге бермей тұрғанда сізге берейін деп маған. Келген саған подарок бар. Бір ойыншық машина бар ма, ойыншық машина? Ой, ой, кешіріңіз, кешіріңіз. Ойнайды, ойнайды, ойнайды. Мына подарок мынаны бере сал. О, маған, жақсы берді, красавчик, молодцы, әзіл түсінікті. Жақсы, молодцы, рахмет. Кет, келесі би, рок-н-ролл деген би. Рок-н-ролл, жүріңіздер, бастап бере салыңыздар, күшті қалай билеп көрсетіңіздер, рок-н-ролл, жақсылап билейміз. Ау, қандай би деген саған? Білмейсіз бе, аяқ білмейді екенсіз, секіре берсең болады. Қосаға кет, рок-н-ролл, ұзындар. Кім болып келеді? Інісің ба сен? Мына жасынан риза болып күліп жүреді екен мына бала, иә? Мына бала врач болатын болса, врач болатын болса, андай врач болатын болса, тағы өкіріп жүреді. Күліп жүреді екенсің, молодец аға. Кет, жүріңіздер, сіздерді көре салайық просто. Көре салайық деп жатыр просто. Қазір жақсы жаңағы қатырмаса, қазір көрейік. Қол соға, топтың аты Бұдан кейін сені билеуге шақырып жатыр деген кезде жоқ, жоқ, жоқ айттыңдар, ха? Жоқ, жоқ, керек емес, керек емес. Қай жерде отырдыңыздар? Бұдан кейін вообще шықпаңдар сендер, ха? Ойнамайды, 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 ойнамайды. Кет, жағасырақ, жағасырақ. Тұр, көке, көрсетіңіздерші, аға. Көке, сіздің түріңізге қарап, здравствуйте деп айтып келер екен, аға. Қол соғайық, жүріңіз, давай, покажите, қалай билеу керек. Қол соғамыз, кет. Қол, көке, ойбай, аға. Сіздер билеп, билеп, пол жуып кетемін деп қорықтым. Ойнамайды, молодцы, күшті, күшті аға. Кет, жағасырақ, жүріңіз, аға. Жандарым, мына сіздерге қарап ұялып тұрмын екеуі, аға. Қалай билесек болады екен деп тұрған тұр ғой мына аға. Қол соғайық, қол соғайық. Жаркент! Екеуіңіз бәрі дұрыс қой негізі, былай өмірге деген нормально, ә? Ойнамай, мас, құда бала ғой, құда бала ғой. Қол соғып қой, құда бала қалай билеп жатыр мына топ? Жаркент! Жақсы. Одан кейін ұзындар қалай билеп жатыр? Ұзындар. Жақсы. Одан кейін билеген Алматы. Жақсы, жақсы. Былай істеген аға. Бір тағы бір бір биден болсын, иә? Осы үш топ тағы да, может, мүмкін билеп қалатын шығар деп отырған. Жүріңіз аға. Тағы да бір би, соңғы би. Ау, жүріңіз, жүріңіз аға. Жоқ, сіздер бастап бере беріңіз аға. Күшті бастайды екенсіз аға. Жаным, күліп жүреді екен мына бала. Сақалың рабочий ма, не рабочий? Жақсы аға. Қол соға, ойна, ойна. Қол соға, соңғы би, молодежный билейміз, хорошо? Кет, поддержка бар ма? Соңғы би. Не слышно! Ұятсыз, не істеп жатсыңдар? Біреу клубтың ішінде, біреу клубтың сыртында билегендей болды, аға. Молодцы, жүріңіз, аға. О, тамаша. Осы екеуінің ортасына жібермесеңіз, сіздер байқамай қалады сіздер, аға. Жүріңіздер, жақсылап билейік. Құда бала, давай, ашылсайық, соңғы би. Сені алып қалады, құда бала деп сыйлап жатыр маған. Жаңа кім болып келесің дегеніңіз Алтынайға? Ағасы болып келемін. Ағасы? Сен Алтынайдың ағасысың ба? Жаным, түрің інісі сияқтысың ғой сен. Ойнамайды, ойнамайды. Қол соғайық, қол соғайық. Құда балаға қол соғайық. Жібер. Соңғы би. Жандарым, күшті биледіңіз, аға. Мына саған подсвет айна абайла, аға. Құда бала подарок берді, еш жоқ құда бала. Бәрі жақсы ма? Өзің біліп тұрсың ғой. Давай, қол соғайық, қол соғайық. Рахмет, теңіз қалай жатырсыздар? Рахмет. Енді біздің гран-придің призі бар ортамызда. Екі топ қалып тұр, қайсы гран-при алады, соған автоматически біз әрине мына біреу тұрған пылесос табыстайтын боламын. Мына өтірік пылесос емес, ұстап көрші мына. Мына оригинал пылесос көрдің бе? Ішінде андай қалың не салфетка бір бөле шығады, ондай емес аға. Ішінде кәдімгі оригинал пылесос, көке көріп алыңыздар. Кім ұстап көріп алайын аға. Сөзін сенесіз бе? Жақсы аға. Жақсы аға. Сіздер сенесіздер ме өзіңіз бе? Сенесіздер ме? Жақсы. Так, және де күшті күш приз бар. Көрейік, қайсы гран-при алады екен, соған пылесос табыстаймыз, және де күшті подаркілеріміз бар, ақшалай береміз. Сол үшін бар салып билейік, соңғы би болып тұр. Ортада екі топта ортаға шығып сіздер биледіңіздер. Сіздер де молодежь бір билет жібересіздер, көке көрейік аға, иә? Тамаша, күн көке, соңғы би көке аға. Сіздер үшін соңғы би, жаңа көрді ғой, ана кісі осындан қалай билеген. Соңғы би дәте, давайте, ни пуха, ни пера, жақсылап билейік, қосыламыз. Алматы, соңғы би. Жүр. Соңғы би, Алматы. Поддержкайда қосыламыз, Алматы. Ей, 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 вау, ей, ей, тағы би. Пылесос. На, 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 көке жібер. Аха. Ей, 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 ей. Поддержка, Алматы. Ей, ойбай, ей, аға, құдай, құдай, аға. Ей, пылесос, пылесос, пылесос. Рахмет, ойна, ойна, ойна. Молодцы, молодцы. Тамаша, сізді билеп, билеп тұра алмай қаламын деп уайымдап кетіпсіз, аға. Молодцы, молодцы. Рахмет. Екеуін де дауысқа салып жіберейік. Ұзындар! Алматы! Ұзындар! Алматы! Аға, что-то екеуі бірдей сияқты ма, иә? Что-то көке жаңа адамдар күшті отырып қарап отыр. Айтыңызшы, қайсысы гран-при берейін, көке? Ау, Алматы, Алматы. Қайсысына берейін? Ұзындар? Жаңа, бұларда топтың аты ұзындар, ұзындар деп бұлар. Так, Алматы ұзындар дейді. Екеуі де мықты билеп жатыр. Бірақ бізде пылесос, иә? Бірақ пылесос табыстан жүрген тұрмыз. Ортада, аға. Кеш жаңа кім, аға? Жаңа бір жігіт жаңа қайда кетті, тұр адам жігіт. Кеш болдым сен, аға. Кеш жаңа адам, аға. Бір еңбегің тиіп кетсін де, сұлтан тойына. Кел, аға, ой, молодец, аға. Ештеңе істемейсің, аға. Сен осындай шықсаң болады негізі, аға. Ортада тұр, екі қолын созып тұр, екі қолын созып тұр, аға. Стойка мынау, аға. Стойка. Индийский билейміз. Индийский билейміз. Актерлық шеберлік көрсетеміз, хорошо? Иә, андай, аға. Ана қатты не болмасаңыз, актер шеберлік көрсетеміз. Сен жүгіріп қашып, аға. Стойка көріп тұрсыздар ма өзі? Көріп тұр ма? Сол ары қарай жүгіріп түрге ана подиумға барып, домалап айналып үстіне шығып түссеңдер болады, аға. Далаға жүгіріп барып келсеңдер болады. Сол үшін жақсылап билейік. Соңғы би пылесос табыстаймыз, оңай емес қой пылесос алдың өзі. Орамал біраз алсайық, аға. Орамал біраз алыңыздар. Орамал ма, білмеймін, біраз алыңыздар. Соңғы би, давай дайындалып кел, давай, аға. Музыка қой тұр, аға. Давай дайындалып келсін, аға. Кеттік, аға. Орамал біраз алыңыздар. Соңғы би индийскийде кім мықты билейді, соған пылесос табыстаймыз. Егер де екеуі де мықты билесе, бізде екі пылесос екеуін де табыстаймыз. Сол үшін бар салып тұрып билейік, көрейік, аға. Или сіздерден бастайық, аға. Мына кісіден бастайық, мына кісі бастайық. Кімдер? Ой, ой. Байласың, аға. Байлап ал, байлап ал. Көреміз қазір. Екеуі де бірдей билесе, екі пылесос табыстап жібереміз, иә? Жоқ, егер де біреуі слабый, біреуі мықты билесе, дауыс берген несі, аға? Берсеңші де, а, жоқ, берген ғой. Жаңа орамалыңызды бере тұрсың, мына кісілерге, аға. Дайындасыңдаршы дейсің, аға. Өз түріңмен жүре берсін, нормально аға. Ұнамайды ма? Жақсы. Жақсы. Ой, ой, дейді мынау, аға. Ауылдың емші апасы ұқсап, аға. Жақсы, нормально сондай байлап қалай. Жаным, аға. Жақсы, шешіліп қалмасын, жақсылап байлап, аға. Сен біраз істейсің ба, өз түріңмен жүре бересің, аға? Тамаша. Ой, аға. Жақсы, аға. Сен жүгіріп қашасың, аға. Сен жүгіріп, ана стойка жүгіріп ана қашасың, сен қуалап, жақсы ма? Мотоциклмен барып, аға, хей, деп, аға. Жақсылап күштеп билейік. Мына кісіні көтеріп білмей көресің ғой, аға. Давай, жақсылап билейік, күштеп билейік, давайте, аға. Поддержка бар ма? Поддержка бар ма? Ей, сіздер бастайсыздар ма? А, сіздер бастайсыздар, аға. Жиын, дейді, жүр, сіздер бастайсыздар, аға. Біз бастай береміз ба? Мына сен деп, аға, иә, давай, покажи, қалай билеу керек екен, аға. Қол соғамыз, қошеметтейміз. Сіз жүгіріп қашасыз, көкесі мотоциклмен, жақсы ма? Актерлық шеберлік қосамыз. Қол соғамыз, сәлем, мына жаққа келсеңші, аға. Жүгіріп қашасыз ғой, аға. Ана кухнядан кіріп, мына жақтан шықсаңыз болды, аға. Жақсы ма? Қол соғамыз, кет, Алматы! Қашамыз, әне, жібер! Қаш! Аха! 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 Ей, ей, индийский, деді, индийский. Индийский. Көке, мотоцикл! Мотоцикл! Ана, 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 ана. Молодцы, молодцы, аға. Молодцы, күшті, аға. Жүріңіздер, аға, жүріңіздер, аға. Мына бала кім, аға? Водитель, мотоцикл ма? Ой, неге деген дайын, сен жаным, аға. Сен, аға, аға, сен басқа актерскийға түсу керексің ғой сен, аға. Тамаша, қол соғайық, қол соғайық, қошеметтейік, ортада билейтін топтың аты. Қандай еді, аға? Ұзындар, қол соғайық, жібер, қашан. Үстін су болып не істеу үшін жаным, аға. Қол соғамыз, аға. Былай жай шашады ғой, аға. Балық енді бақылашқа түйіп жібергенсіз, аға. Былай шашқанда негізі, аға. Жаным, аға, саған дошоғымды жіберген, аға. Ой, пылесос до конца дейді, аға. Жаным, аға. Дауысқа салып берейік, оң жақ, стой, рахмет, братан, аға. Міне, ол көмегі тиді, братан. Осындай осындай ағаш шықсаң болады, братан, сен, аға. Осындай тұратын жайға, қол қойып тұратын жерлерге барсақ болады. Жақсы ма? Молодец, аға. Оң жағымызда билеген топтың аты Алматы. Сол жағымызда билеген ұзындар. Рахмет. Апа, айтыңызшы, бағанадан бері күшті билеп көріп жатсыздар, қайсысына берейін, апа? Алматы или ұзындар? Қайсысы, апа? Ұзындар. Ұзындар. Не үшін Алматы болды сізге? Күшті биледі ма? Көркем биледі. Көпке дейін биледі? Көркем биледі. Көркем биледі? Ана екеуі көркем биледі ма? Жақсы. Ау, кімге берейін, көке? Алматы айран билейді дейді. Рахмет. Былай істейік. Ұзындар дегендер қол соқсын. Дауысқа салайықшы. Ұзындар! Алматы! Рахмет. Рахмет. Сіздер көке кім болып білесіз? Аға, сіз? Достары. Кім достар? Ғабиттің келіні. Ғабит келін достар дедіңдер ме? Көке не істеп жүрсіз, аға? Қалай болып кетті, аға? Жақсы, хорошо, былай істейік. Сіздер коллектив және сен? Ойбай! Жақсы, жақсы. Былай істейік, апамның сұранысы бойынша, бірақ халық дауысы бойынша бұл кісі нағашы екен, досы екен, келін болып келеді екен, туысқан ғой дейді дегенмен, иә? Тойымызда Жаңа Қазақстанда шынайы дауысқа салайық. Ойбай, мына қыз ұрып жіберейін тұр ғой, аға. Осыдан дауыс бермей көрсең деп ше, аға. Былай кімге берейін, аға, көке, айтыңыздаршы, аға. Бірақ екеуіңіз мықты биледіңіздер де, бірақ индийскийде кішкене дауысқа. Қыздарға беріңіз. Ренжіп тұрған жоқсыз ба, деді? Қыздарға беріңіз емес, деді, бір қыз ба, аға? Сақал ұзын болған болса, жігіт. Так, енді ренж жоқ қой, көке. Сіздер мықты биледіңіздер, бірақ аға. Тамаша. Или екі плюс екеуіне беремін. Жақсы, аға. Былай істейік, былай істейік, тойымыз önünde ортада ұзындарға гран-при берейін, ренж жоқ па міне? Дұрыс па, Мақсат ағаш бауырым? Ұзындар гран-при қосылайық. Рахмет. Сен неге қонбай тұрсың? Пылесос біреу алып қойды, тұрсың ба? А сен аласың ба? Ау. Еркекке деген пылесос. Дұрыс па? Сен жаңа билегенше. Молодцы, бәрі ойбай. Молодцы, аға. Қол соғайық. Ұзындар гран-при. Пылесос. Приз. Коллектив. Приз. Приз. Рахмет, рахмет. Ау. Мен бір рет болсын жеңілмегенсің ғой. Бір рет болсын жеңілмегенсің ба? Жаным болса жеңілмес, қабілет ұтып, ұтып жүре берсей балам. Қол соғайық. Пылесос гран-при болған молодцы, жақсы билдіңіздер. Кетпеңіз, тұра тұрсақ. Мына кісіге де подарок беріп қой. Бірінші орын ие болған топтың аты Алматы. Көке, мына тәтем. Рахмет, ой, тамаша. Тәтем, рахмет, аға. Коробкасы дәу болғанмен болмаса, мына фен де тоже қымбат тұрады да негізі, аға. Постоянно екінші жағынан жүргесің ғой. Өтіп кетті, өтіп кетті. Тәте, рахмет, маған күшті жап. Мен сізге де риза болдым. Мынандай фенмен отырғызған мен бұл тәте ақшалай сыйлық беріп қояйын, дұрыс па? Күшті биледіңіздер. Бауыры келінді беріп жатсыз ғой, бұл гран-при мына кісіге. Екі ана коллектив алып барады, молодцы. Былай істеген, сіздерге ақша сыйлық беріп қояйын, сізге ақшалай сыйлық 5000 теңге или 10000 теңге, генеральный спонсор Жігіт Жолдас. Жігіт Жолдас. Жаным, төрде отырып, ішің пысқан ау деймін. Үстіне салып биледі ғой. Молодец. Жігіт Жолдас, красавчик. Жігіт Жолдастың түріне қарасаң, сияси дон. Красавчик. Кім болып білесің? Алло, кім? Ау, одноклассник. Но сен класстасың ба? Мен түріне қарасаң, папаң класста сияқты ғой дейсің. Ойнайды. Молодцы, аға. Каспийде болса жігітше жасап жіберейік, аға. Жігітше жасайық. О, қандай керемет. Жоқ, жоқ, тәте, олай болмайды, тәте, жоқ. Жігітше болсын да, міне, жігіт Жолдас өзі айтқан бір ойын болсын, бауырым, аға. Атам өз атынан деген, сен ұстамай қалдың ба, не болып қалды, аға? Мобильді мынандай өшіп тұрған жоқсың ба? Сен тексеріп, жаным, жеке қиын болсын да, Қазір көрейік те, қанша бар екенін көріп алайық, тұра түсейік. Көрейік, сосын айтамын ғой саған. Рахмет. Ой, ой, үш аяқ тең қылады ау. Жақсы, айт жоқ, жігітше айтып кетті, ода тұра, жоқ, жоқ, айтыңыз, 8 қанша, өзіңіз айтыңыз аға. Айтыңыз, айтыңыз, жігітше болсын аға. 702, айтыңыздар, 352, ау, жазса 8, 702, 761, 88 бермейсіз аға. Ол мен келген бол аға. Айтыңыз аға, дұрыстап айтыңыз аға. Жоқ, жоқ, шығарма. Алия ма? Жоқ, жоқ, дұрыс емес, дұрыс емес. Ей, 15 мың салған дейсіз аға. Дұрыс па деді, Алия ма? Алия емес пе не? А? Ей, тоқта. Жоқ, тәте, жігітше болсын деп отырмын ғой мен сізге. Жоқ, бұл просто басқа біреу салып жіберіп тұр. Алия ма дұрыс па? Алия ма дұрыс. Мә, 10 мың теңге салды ғой аға. Молодец, красавчик, красавчик, молодец аға. 10 мың теңге жігіт жолдас, молодец аға. Жігіт жолдасқа шай құйыңдар, қыздар, шай, шай. Молодец, красавчик. Жігіт жолдас, жігіт жолдас. Бәрі дұрыс па? Жоқ, настроение түсіп кетті ғой. Нормально ма? 10 мың теңге өте тұра ештеңе жоқ. Жігіт жолдас, бүтін қылып берсе 20 мың бермей ма деп жатыр. Ойнамайды. Молодец, красавчик, қосыға. Ертең боссың ба? Тойын бірі жігіт жолдас болсын ба? Бай екенсің сен. Қосыға тәте ризасың. Жоқ, қайтарып керек емес тәте. Жоқ, жігітше болсын, Каспий Голдқа салып берді. Көп-көп рахмет, міне пылесос сіздерге берді. Сізге сосын саған кішкене обида болып тұрған сияқты, бәрі нормально ма? Берші мына балаға бір нәрсе, бір балаға. Бір 2-3 теңге бар ма? Қосыға қошеметтейік. Алматы, Жайғасар. Көп рахмет, Жайғасар.